жакта жүрмүн мен, тууган жер алысың. Кайтейин бара алмай жүрмүн мен. Балалык шактарын ойнаган ой керген, достарым калды ғой балалык бір кезде. Достарым калды ғой балалык бір кезде. Tüyme diyeyim ya sana, pasımdan da şu diyeyim. Мен Тағабергенова Дина Ажбайман. Мен негізі Қарабақстанда Шомалай районы Айапберген Мұсай совхозында туылғанмын. Бұл жерге мен күйеуге тигенмін. Осы жолдасым иманды болғы 5 жылдай болды қайтыс болғанына. Енді осы 4 баламенен осы мешіттің берген үйі, сол жерде отырмын. Қазір 2 балам инвалид, 2 балам әйтеуір Аллаға шүкір, денсаулығы жақсы. Мам, білесің бе, мен мектептің артынан көп тиын тауып алдым. Молодец. Менің документім бір бітпейтін шаруа болып кетті. Сол қатты батады өзіме. Қай жаққа барайын, документім жоқ. Без документін қазір жұмыс жасап жатырмын. Адамдар 2 есе алса, мен 1 есесін ғана аламын. 2 адамға документімді бергенмін, жасап береміз деген. Сонымен 2 адамда бізді алдап, ақыр соңында мен документтерімнің бәрін, келген Өзбекстаннан келген паспорттарымды, метрикаларымды бәрін жоғалтып алғанмын. Осы документ деп жүргенімде жолдасымнан айырып қалдым. Сол жылы, әкесі қайтыс болған жылы, қыста бұл баланы 15 бала ұрып, бұл бала қазір псих болып қалды. Бұл балдардың ешқайсы сотталған жоқ, 15 бала. Тек бір ғана айыбы менің баламның, 9 сыныптағы баланың аяғының ұшын басып кеткен. Сол себепті ертесіне туалетке апарып, қамап қойып тұрып, бұл баланы туалеттің тесігіне де тыққан басын. Үсті басы қанша жота болып келді, бірақ мен директорге доказательство ете алмадым. Маған өзің ұрдың деді баланы. 70 деген уже бірінші дәрежелі псих бұл бала. Ал мынау екінші ұлым Миржанымның инвалид қағазы. Бір наследстводан бірдеңе болған деп сөйтіп беріп қойды. Ал бірақ бұл балада жүректен бар болып, маған қатты бататыны, сондай қатты не қылатыны, 2 бірдей балам инвалид болып қалғаны. Значит, мынаны просто мына жерге дейін оқыш. Нерге дейін, келесі сабақта осыны сұраймын. Нерге дейін? О, и известный.
Тиква қанша болып жатыр? Штугы ма? Ойбай, килограммы ма? Килограммы ма? Жүр сенің ол жақта аппетитің асып кетеді, бері қарай. Ол жаққа бармай-ақ қойсын, бері қарай. Тиква қаншадан дейді? Штугы ма? Килограммы ма? Килограммы ма, штугы ма? Тиква қаншадан? Килограммы ма? Мынаны көрші қанша тең болады екен, осы біреуі. 7400. Қанша? 7400. 7400. Балшық көп па дейсің, жоқ дейсің. Онда не дейсің, балшық көп та дейсің. Сенің сөзің қызық болып кетті ғой өзі. Білмей, Бауыржанды көрмедім. Мынау ет қой, анау сіздерге груша. Иә, да. Да, алма. Болды ма? Бір жағынан Алланың сынағы деп біл. Бір жағынан айтатын болсам, бұлда өтерміз деп ойлаймын. Біздер осы қыста қатты ауырдық бала шағамызбен. Қатты ауырдықты. Мен даже 6 күнге дейін ба төсекте жатып қалдым. Мына 2 кішкентай ұлым бар, қазір 3-ші сынып оқитын, ол кезде 2-ші сынып оқитын еді. Бір ата-аналары келеді үйге. Ата-аналар келеді. Үйде бір тістем нанның да болмағанын көріп, бізді жаңа айтып өткендей Инстаграм мен ТикТокқа салады бізді. Ол кезде біздің үй қатты суық болатын. Кісілер ақша жинады. Сол кісілер айтты, өйтті, бүйтті, мына аква терезе қойып кетті. Қалайсыз, амансыз? Қалай денсаулық? Бәрімізде. Мынандай пробка мінекей. Жаяу келатырмыз, әлі сәлемге жеткенім жоқ. Өлгенде көрген төбелестеп жеттік па? Кешікпеймін ғой. Бірақ кешігемін енді 7-тен кетті ғой. Келатырмын екен, 120. Әдетте мен үйден 4-те шықсам, 7-10-да жететін едім. Күндік қой менің алатыным. Каждый пятница алам. Сол 13 мың алатыным. Мынау 120 екен ай. Похож. 120-ға ұқсайды. О, 120. Жақсы болды. Жұмыс болған соң ауыр да болады ғой. Жалғыз адам, 6 адамның жұмысын істегенсін. Күндіз 6 адам болады. Түнде мен жалғыз өзім боламын. Посудада 2 адам болады. Жирныйда 2 адам болады. Жирный посудада.
книжкада 2 адам болот. Ал менин касымда қазір ешкім жоқ, мен жалғыз өзім. Бірақ өзім бәрін істеймін, соның бәрін. Балдарыма пенсия ештеңем жоқ. Бұл жерден шығып кететін болсам, маған балдарыма нан тауып беру қиын. Өзім аңсаған оқуларыма оқыдым, бір емес 2 оқуда дипломым бар. Мамандығым біреуі юрист, біреуі автошкол. Автобус айдағым келді. Не қылып. Бірақ онların ешқайсысын жұмыс жасамадым. Күйеуім бала шағаменен отношениеде болған жоқ. Оған тек өзінің ащы суы болса, ол сондай өмір сүрген адам болды. Ол өденінде жатыр ғой. Оның несін қозғағым келмейді. Өліні сөзі оқығым келмейді. Абай Turgut Ozal қиылысы. Өзіміз де сол Қазақстан, өз ұлтымыз деп келдік қой. Абысында тарифінен болды. Сен келген өзбекшасың, қарақалпақсың деп айтылған сөздер болды. Жанна Батынаны мен босанған кезімде бұл Қарақалпаққа барудың да керегі жоқ деп ешбір баланың ізінен адам келмеген. Ешбір баланың босанғанымда бұл Қарақалпақстаннан келген Қарақалпаққа барудың керегі жоқ деп есігімді ашпаған. Бірақ менің өзімнің қайсарлығым, өзім қайтпастығының артында оларды жеңдім деп ойлаймын. Абай Байтұрсынов қиылысы, аялдамасы. Sen yaktın mı? Sen 이거見たわ、あそこ。そうなんか寒いって絶対あそこ。Осы мына жаңағы көрген үлкен кісі, ол менің жеңгем. Үйінде дворник болып ол кісі де жұмыс жасайды, қаланың ішінде. Сол жеңгем үйде бір күн дем алған кезінде, сосын кеште осылардың қасына барып, қоншы деп өтініш жасаймын. Біздің ауылда бұндай жаңағы жусан болатын, бірақ бізде қырдың жусаны деп айтатын. Сол өзімнің туған жерімде жүргендей сезініп жатыр. Жусан менің әрбір балалық шағымды еске түсіреді. Өзім негізі кішкентай кезімнен арманым әнші болу еді. Сол мұзға кетіп қалып, тамағымды жоғалтып алғаныма өкінемін.
негізі мен кішкентай мектепте оқып жүргеннен бастап өлең айтып, ән айтып, би билейтін адам едім. Міне бір емес екі балам бірден инвалид болып жатыр. Солардың енді екеуін бірден инвалид қылмай, біреуін хотя бы сол емдеп шығарсам деймін. Әркім өзінің кіндік тамған жерін сағынбайды емес, сағынады. Мен де қолыма қағазымды алсам, документімді алсам, о дедейден өтіп кеткен әкем мен шешемнің басына барып бір құран оқығым келеді. Енді анан әрбір баланың әкеге деген, анаға деген сағынышы, туған жеріне деген сағынышы солай деп түсінемін өзім. Ең бірінші әкем мен шешемнің басына құран оқытамын. Бір жан шығарып құран оқыту дейді ғой бізде осында. Сол сияқты бір жан шығарып құран оқыту. Оларға мен бармағаныма қазір почти 20 жыл болып қалды. Әжем бар дегендей, атам бар дегендей, олардың да басына барып сол құран оқыту. Енді ол кісілердің өздерін құшақтамасам да, сол бір құранменен не қылу үлкен. Сол менің арманым. Біз бәрібір өмірде де осында қараңғы түнек, әлде шақты күніміз қалай келетінін білмейміз. Шынын айтайын. Шақты күн қайтып келеді. Әлде жүректе қорқыныш бар, жоқ емес. Қазақстанда мен өз болашағымды көре алмасам да, ұлдарымның болашағын көре аламын. Қатты мұңайып, бір қатты не қылған кезінде өзімде кейде бір қағаз түртіп қоятын жайым бар. Өзіме қатты батқан кезінде туған жерді сағынып айтамын. Қазір есіме қалған жерлерін айтып берсем болады. Әй туған жерім, әй бүйірде алтын тас жатқан жерім, әй бүйірім, сені қашан барып бір иіскеп қайтар едім. Есімде топырағыңды басыма шашып ойнаған күндерім, ақпан тек басымда қара көйлек, ақ фартук тағып барған жерім. Әй туған жерім, әлде сен солай болып тұрсың ба, балалығым, бақытты бір күндерім, туған жер, әй бүйірім, сағындым сені. Аяғым арасында жау. Сағындың ба маманы? Обай маңқаң бар болсын. Картошка жоқ оның. Бар ма картошка? Жоқ. Қайтамыз қазір. Не дейтін ол? Үстіңді қақ. Шурсанның несі болды? Шурсан дейді. Ай, қойыңдар деймін. Ар жақта тықыр бар. Неге жастай ғой тықырма. Ай, отырма? Шашадым. Шашады. Не істеп шашады? Төбелестік те бар. Қайтамыз. Ошаңа кетеміз. Не дейсің? Қайтамыз қазір. Қош қазір ме? Дай қазір қайтып. Аяғай. Не көтермейді. Ағаға қол тұрамыз. Жүріп кеттік. Болдыңдар ма ойнап? Конечно болды. Қас көтек, яты жем. Кет башым.